Сәлем, достар. Бүгін сіздерге бір-біріне байланысты үш сөзді үйреткім келіп отыр. Бұл үш сөзді ағылшын тілін жаңадан үйреніп жатқан адамдар жиі шатастырады. Әсіресе соңғы екеуін. Сонымен бірінші сөз teach. Teach дегеніміз үйрету. Яп, сабақ беру, белгілі бір білімді басқа бір адамға жеткізу. I teach English дейтін болсақ, мен ағылшын тілінен сабақ беремін, ағылшын тілін үйретемін деген сөз. Teacher, мұғалім сөзі де үйретуші деген тура мағынаны білдіреді. Келесі сөз study. Study. Study дегеніміз оқу материалдарын пайдаланып, белгілі бір ақпаратты, білімді жинау. I study English every day дегеніміз мен күнде ағылшын тілін оқимын деген сөз. I'm studying English at the moment. Дәл қазір мен оқулықтарымды, дәптерлерімді курс материалдарын ашып қойып, соның барлығын оқып, тапсырмалар орындап жатырмын деген сөз. Келесі сөз study мен жиі шатастырылады. Learn. Learn дегеніміз үйрену. Яғни белгілі бір дағдыны, қабілетті меңгеру, қалыптастыру мағынасында қолданылады бұл сөз ағылшын тілінде. I'm learning English деген мен дәл қазір отырып, жаңа оқулықтармен жұмыс жасап жатырмын деген сөз емес. I'm learning English деген өмірімнің қазіргі сәтінде мен ағылшын тілін меңгеріп жатырмын деген мағынаны білдіреді. Иә? Сол үшін study мен бұны шатастырмаймыз. Егер адам айтатын болса, I study English every day, but I'm not learning anything дейтін болса, yeah, бір сөйлемді қолданылып тұр екеуде. Ол, мен күнде жаңа тапсырмаларымды орындаймын, listening тыңдаймын, әртүрлі грамматиканы үйренемін, оқимын, бірақ мен ештеңе меңгеріп жатқан жоқпын. Ешқандай материал білім маған сіңіп жатқан жоқ деген сөз. Сондықтан осы екеуін шатастырмайық, достар. Назарларыңызға көп-көп рахмет.